Армағайын бағдарламаның бүгінгі кейіпкері қаржы сақшысы бар ғұмырын есепке арнаған қаржыгер депутат Омархан Өксікбаев. Сәлеметсіз бе аға, қалыңыз қалай? Құттымыздар, аман есен, тәубе жүріп отырмыз, Алла құдай деп. Аға, енді бір отбасының емес, шағын бір қаланың емес, бүкіл бір мемлекеттің қаржысын білу, оны саралап салмақтап жұмсау мен үшін қиын шаруа секілді. Осы жалпы қаржыға келген кезде өзіңіздің арнайы бір тәсіліңіз бар ма? Бұл енді арнай тәсіл дейтіндей тәсіл біреу ақ. Ол өзі бекітілген, заңменен бекітілгенен, мынау құқықтық документпен бекітілген өзінің структурасы бар, құрамы бар қаржы документіміздің, бюджеттің. Сондықтан ол жерде бұл бәрі адамдарға белгілі дүние. Әрине, оның ішкі құрылысында біраз мәселелер бар. Ол енді кәсіби білгірлікті терең зерделгенді талап ететін мәселелер. Сол жағына енді кішкене ол тереңірек үңілген кәсіби адам ғана біледі. Жалпы енді адамның болмысы, жалпы бала күннен бастап, мысалы, гуманитарлық сала деген сияқты бөлініп жатады ғой. Ал сіздің есепке жүйріктігіңіз бала кезде өз бар ма еді? Жалпы енді есепке әр бала өзі ұмтылып жүрді ғой. Есепті бірінші былай қараған кезде әліппеден бұрын таниды десем, мен қателеспеймін. Өйткені бес саусағын санауды біліп, бала сосын барып әліппені үйрене бастайды. Сондықтан да есепке жүйріктігі алғашқы қадам болып шығатын шығар. Мен бір керемет енді математиканың бір тереңіне жеттім деп айтпаймын. Өмірменен мен есепке, сол тәжірибеменен, еңбек жолымменен есепке қатты жақындадым. Ал енді мектептен мен мысалы есепті жақсы көрдім деп, сол ерекше сол пәнменен айналсын деп айтқым келмейді. Сондықтан да бұл өзі тәжірибемен келген дүние. Ал енді аға, жалпы бала күнгі арманыңыз қандай болып еді? Есепке жүріп болған жоқпын деп отырсыз, е? Шынын айтса, бала күннен мен өзі осы қиын шаруаның жеңілдетсем екен деп армандадым. Бірінші арманым, мен енді өзіңіз білесіз, ауылда тұрғаннан кейін мал ұстайды, мал бағады. Сондықтан ең басты ауыр шаруа маған қора тазалау болатын. Соны қалай жеңілдетсем екен деп, соның астын тазартқанда сол транспортер қойсам екен деп сөйтіп ойлайтынмын. Әр нәрседе бір жеңілдікке, осы мынау ауыр жұмыстың осы кішкене болса да жеңіл болғанына соны ұмтылыс болса екен деп, соны армандап, тіпті дегі мынау көшеде жүрген халықтың өзінің жүрісі жылдам болса екен деп, сондай бір ойлар, армандар болып жүретін. Оны кезінде тіпті мен осы телефонмен бір кісілерге айтып, соны балалық қой енді өзімізше сөйлесіп. Сосында ана қозы бағамыз. Сол қозы баққанда әр жидердің басына шығып алып, жаңағы сол кезде телефонменен сөйлесіп, бір-бірімізге армандарымызды айтып атамыз. Біз былай істеймін, мен сөйтемін, былай істеймін деп. Соның ішіндегі арман осы мына жағы бір-біріменен еркін сөйлесетін кезең болса, сосын ең басты мына жағы осы баққан малдың санын көбейтсек деген әңгімелер. Сол кездегі көз алдымда тұрған енді қазір есіме салдыңыз, енді балалық кездегі деп, оны көп ойланатын кейде уақыт жоқ қой. Жалпы кім болғыңыз келіп еді? Мен өзім тарихқа құмар болдым. Тарихпен, географияны, жер тану мәселесін, әлем тану мәселесіне кішкене өзім қатты жақын болып, кейін даже шынын айтса, осы мен халық шаруашылық институтын бітіргем. Соған түскеніме де осы себепкердің біреуі болды. Өйткені тарих пен географияның өзінде математика, тарих, география үш пәннен жаңағы сабақ, ал екеуім маған жеңіл пән, ең жақсы көретін пәнім. Математиканың да жаман болған жоқпын, бірақ енді ана екеуім мен жетік білгеннен кейін осы институтқа барғаным да солай болды.
Сондықтан өзім ойлаған мен осы тарихты әлде де терең зерттесем, маған өткен дүниедегі қалған іздерді осы білсем екен деген қызығушылықтар көп болатын. Керемет аға, енді балалық шаққа саяхат жасап жатырмыз ғой. Жалпы енді өскен ауылыңызды, өскен топырақты, ата-анаңызды білгім келеді. Мен енді туған жерім өзі Балқаш ауданы Көктал деген ауылды. Оны ескі Көктал дейді. Бір кезде әкем марқұма барып көрсетіп өт. Мына төмпешіктің басында туғасын сендем. Балалығымның деншілігі өткені Ақкөл ауылы. Ақкөл деген, қазір бұрын Ақкөл сапқозы дейтін. Сол жерде балалық шағым өсті. Бірақ енді жалпы мен бір ауылға өзімді байлап қоюыма болмайды. Өйткені мен 10 жыл мектепті, 10 класты, 10 мектепті оқыдым десем де болады. Енді жалпы былай нақтырақ айтсақ 8 мектепті, өйткені қайтып келгенде есептемегенде. Ол кезде енді әкеміз марқұм партия кеңес үкіметінің жағы қызметкері болып, парторг болып, ол кезде 2 жылдан артық бір сапқозда жұмыс істетпейді. Сонда сол Балқаш ауданының біраз сапқоздарын аралап шыққан болатынбыз. Есіңізде ме мысалы тәрбие дегенде ең бірінші не есіңізге түседі? Ең бірінші тәрбие менің атамның үйреткен ешқашан өтірік айтпа деген. Өтірік айтпай, өтіріктен алыс бол, шындыққа жақын бол деп мені ол кісі тәрбиеледі. Өмірімде сол принцип мен қазір ұстап келе жатырмын. Өзім осы өтірік айта алмаймын. Өтірік айтсам көзім білдіріп қояды. Үйдегі жеңгелеріңіз мен бірден таниды өтірік айтып тұрғанымды. Сондықтан мен кәдімгі бір рентген сияқты бәрі ашып тұрады бәрі. Ал екінші принцип бұл тазалық. Бұл тазалық дегенде тән тазалығы ғана емес, жан тазалығы. Мысалы, анау адамның бір көңілі кір, сөзі кір адамдарға мен жоқ болмадым. Олардан алыс болып отырыстым. Мен сол тазалыққа сол ұмтылып және өзім төңірегімде сол таза болғанын қалап жүрген адам біреумін. Ал өзіңіз мысалы сан жылдардан бері басшы болдыңыз, иә? Жалпы адамдарды қалай танисыз? Өзіңіз айтып отырсыз ғой, түрімнен білініп қалады, мен рентген сияқтымын, ішімдегі сыртыма шығып тұрады деп. Ал жалпы адам таныған кезде қандай тәсіл қолданасыз? Немесе олардың жақсы адам, жаман адам, немесе жақсы маман деген сияқты қалай таңдайсыз? Енді адамды таңдағанда, мен таныған былай, ол адам мысалы жүздескеннен кейін қандай себеппен жүздесті? Ол бірінші ертең жалғасатын достық пенен ұласатын жақындық па, әлде кәсіби бір мезеттік жақындық па? Мен осы екі саласы бар маған өмірімде. Мысалы енді ол ертең бұл адам менен мен танысып, Гүлжан сізбен танысып, ертеңгісін біз осы ағалық қарындасты сыйласып жүретіндік, немесе кәсіби жұмыс болатын болса, сіздің кәсіби деңгейіңізбен. Кәсіби әңгімелескенде адамның өзі арғы дүниесі көрініп тұрады. Бір-біріміздің әңгімеміз ертеңгісін жараса ма, өйткені кәсіби деңгейіміз үйлесе ме деген сияқты. Ал енді адами қасиетті, адами ертеңгі осы араласатын жағдайда, мен жаңағы тағы да айтам, бірінші ол адамның ашықтығы, шыншылдығы, жан дүниесінің тазалығы маған ол үлкен бір принцип. Сондай болса, ашық адамды өзім жақсы көрем, түйініп, ішінде не бар тауып ал дегендей емес, ашық осы әңгімелесетін, жан дүниесін осы ашық көрсетіп отатын адам маған өте ұнайды. Мен өзім шынтуайтына келген кезде осы әр адамды сол тұйықтығынан көрі ашықтығын және осы бүгінгі таңда жариялық деп айтамыз ғой. Ол сол жан жариялығы бар адам маған мысалы жақын. Енді жан жағыңыздағы адамдарды саралап көрдіңіз бе? Досыңыз көп екен, жаңағы бір араласқаннан сыйласып кететіндей, әлде жаңағы уақытша қызмет бабымен деген сияқты достар көп екен. Енді шын айту керек, мен досым қазір көп емес. Балалық достарым бар. Қызмет бабыменен сыртта жүргендіктен оларменен сирек қауышам. Анда-санда елге барғанда әйтеуір бір аман саулығымызды біліп тұрамыз.
жастығымызды еске алып кішкене бір кеш шай ішіп отырамыз. Ол да сирек, өкінішке орай. Сирек болған қалайтын болып бара жатырмыз, қартайған ба білмеймін. Ал арамыз сиреп бара жатыр. Біразы уже дүниеден өтіп кетті, жақын достарым біразы. Қызметтік адамдар ол енді мен айтқан болар едім, уақытша адамдар. Бүгін сенің қолында қызмет бар, немесе басшы болып тұрсаң, сыйлайтындар көбейеді, жағы құрметтейтіндер көбейеді. Кәсіби сыйластықтағы жақын адамдар бар. Мен оларды өзім қатты қадірлеймін, деңгейлерін қадірлеймін. Ол адамдармен өзім осы байланысымды үзбей, және бүгінгі таңдағы осы болып отқан экономикалық мәселелерді талдап, олармен ақылдасып, олармен сол сырласып тұрғанды жақсы көремін. Және ол кісілер де сол менің ортамда бірге болып осы қауышып жүргенді жақсы көреді. Ол адамдармен бүгінгі таңдағы өмірімнің енді көп уақытысы, мынау жұмыстан бос уақытта мүмкіндігі болса кездесуге сол болатын жағдайды туғызып жүреміз. Аға, енді қызмет бабымен деп айтамыз ба, әлде көңіл қалауымен деп айтамыз ба, мысалы, өзіңіз туған топыраққа талай жаңағы әлеуметтік жағынан жақсылық жасағаныңызды білеміз, мысалы, әлеуметтік нысандар салу деген сияқты, жол салу деген сияқты, бұл жалпы азаматтық парызым деп ойлайсыз ба, әлде сізді меценат деп атауға бола ма? Жоқ, меценат ол жеке өзінің күшіменен істеген істерін айтатын шығар, ал мен енді өзім жалпы бизнеспенен, коммерциямен айналыспаған, менің ондай қаржылық мүмкіндігім шамалы. Мен өзімнің білетін саламда жаңа сөз басында айтқанда бюджет дегенде, сол саладағы қаржы, мемлекеттің қаржысын сол осындай бір тығыз әлеуметтік мәселелерге бұруға өзіндік себептерін, оның көзін тауып, заңдылығын келтіріп, соны сол бетбұрыс жасауға тырысып отырмын. Бұл өзі менің азаматтық парыз деп қабылдауға болады. Мен еліме деген, сол кіші отаныма деген азаматтық парызым деп білемін. Кішкене болса да қолымда тұрғанда соларға бір жақсылық жасап, солардың кетігін, тетігін жөндеуге мүмкіндік туғызған парызым деп білемін. Ол енді әр азаматтың өзі кішкене болса да ар-ұяты болса, сол туған өлкесіне қолында кеп тұрған кішкентай болса да көмегін тигізу міндет. Тек өзің ғана ойламай, отбасың ғана ойламай, ана барар еліне де. Сонда ертеңгісін барғанда бетіңді ашық болады ғой. Сен сонша жыл билікте жүрдің, сонша жыл депутат болдың. Не істедің деген. Не жақсылығыңды көрдік сен. Кейде бір сөйтіп сұрайтындар да болады. Соны бір әлішек осы Астанада жұмыс істеп жүрді. Соны үйіне келіп әңгімелесіп отырмыз. Жаңа әкесі келіпті, әкесі бізге жезде болып келетін еді. Мен балды қанынымын деп ойнайды ғой. Сен осынша жыл жүрсің, осында не бітірдің ей дейді маған. Не істедің дейді. Сосын айттым. Алыстағын айтайын ба, жақындағын айтайын ба деді. Алысының керегінде маған жақындағын айт деді. Мынау тұрған үйіңді балаң қайдан алды? Кімге көмектесіп қарашы? Сонда аузы құмылды. Бұл жемқорлық емес па, аға? Жоқ, ол жемқорлық емес. Мен оған оны үй сатып алып берген жоқпын. Мен оған ықпал жасадым. Ана жігіттің сол ол мемлекеттік емес бір жағынан, ана кәсіпорнына кішкене болса да сол үш баласымен тентіреп жүргеніне, соны кішкене жаным ашып, басшыларына көңіл бөлдіріп, онда да оны сатып алған да жоқ, ол несиеге алды ол үйді. Бірақ мен соны көмектеспесем, ол үйге оған тиместеді. Ана мүмкіндік туғызып, сол әр нәрсеге жағдай жасау азаматтық парыз әркімнің де болса да. Мен соның мүмкіндігінше жасадым. Әрине, ол мүмкін аз шығар, мүмкін көп шығар, оны баға беретін мен емес, халық. Халық, дұрыс аға, керемет. Енді жалпы кез келген адамның тұлға болып қалыптасуы жаңағы алған тәрбиесінен және білімінен. Сіз өзіңіз кәрі құрлықты көрген жансыз. Осы Еуропа мен жалпы кеңес өкіметінің білім жүйесінде айырмашылықтар, ерекшеліктер болды ма? Және де тағы да бір сұрағым, қазіргі тәуелсіз Қазақстандағы білім жүйесіне көңіліңіз тола ма? Мен енді білім саласының маманы емеспін. Қазіргі жүйені мен ана немерелерімнің оқуынан көріп жүрмін. Біріншіден жалпы біздің алған біліміміз терең де және жақсы сапалы білім еді. Біз мектепте оқығанда
сол білім жүйесі маған жетілген және әр оқушының миына сіңерлік, бойына қонарлық білімді беретіндей жүйе болатын. Кейін енді мен ешкімді жамандағым келмейді, өздерін қателігін өздері айта жатар, ар намыстары бар азаматтар. Бірақ біздің білім жүйесінде реформа көбейіп кетті. Реформа көбейді де, бұл жүйені әр қайсысы, әр министр келіп бір жаңалық енгіземін деп, бізді бұрынғымыздан ізде түзеде қалмай қалды. Кейін кезде өздеріңіз білесіздер, әліппеден де айырылып қалдық. Енді қайтарып отырмыз. Енді тағы да бір пікіріңізде, экономикасы дамыған елдерде әлеуметтік мұқтаждық аз болады дегенсіз, иә? Енді бізде ше қазір? Жалпы бізде қазір мысалы жәрдемақы алатындар бар, атаулы әлеуметтік көмек алатындар бар. Біздің экономикамыз қалай дамып жатыр қазір? Жалпы экономикамыз дамып жатыр ма? Дамыған экономикаға кіреміз бе біз? Енді біз көштіктен қалған жоқпыз. Көшпен келе жатырмыз. Жалпы мемлекетіміздің күш-қуаты тәубашылық бар. Әлеуметтік мәселелер де шешіліп жатыр. Шешіледі де, оған мүмкіндіктер де бар. Бұл жерде енді бір нәрсені бұлай ашығын айту керек. Кейін кезде, мысалы, менің өзім пікірімше, біздің елімізде масылдық орын алып баратқан сияқты. Бүгін таңда бізде әйелін базарға жіберіп қойып, еркегі үйінде жатады талтайып, арақ ішіп, темек тартып. Оған ешкім қой деп, мынауың дұрыс емес деп айтпайды. Ол аз болса сол жағы ішіп алып баласын сабайды. Сондай дүниелер көбейіп баратыр. Мен сол менің ішімді одай ашытып, жаңағы жүрегімді ауыртады. Мен айтқан болар едім, бұл жерде осы біз сол масылдықтан, сол жаңағы жатып ішерліктен айырылатын, жалқаулықты арылтатын мәселені қолға алуымыз керек. Ол бір. Екіншіден, әрине мемлекеттің міндеті ол әр азаматына тұрақты қызмет тауып беру. Оның ертеңгі күніне сенімділікті ұялатып, жаңағы тұрақты жұмыс, тұрақты табысы болатын жағдайды жасауымыз керек. Сонда біз көп әлеуметтік мәселені шешкен болар едік. Жалпы, былайша айтқанда, саналы ғұмырыңызды осы мемлекеттік қызметке арнаған жансыз ғой. Менің ойымша, мемлекеттік қызмет деген бір шеңбердің ішінде жүрген адам сияқты көрінеді. Оның бір өзіндік бір жеке пікірін айту үшінде ол бір көп ойланып, көп толғанатын кездер болатын секілді. Жалпы осы мемлекеттік қызметте сізде, соның ішінде әріптестеріңізде ой еркіндігі бар ма? Ой еркіндігі, сөз еркіндігі бар ма? Ол енді айтылатын орынға байланысты. Әрине жұмысты отырып, сіз бүгін бір нәрсені мен бірден айтқым келеді. Қазақстанда цензура жоқ. Ешкімнің аузын будақтау жоқ. Оған тығын тығып отырған жоқ. Ойыңызды еркін айтуға сіз еркіндісіз, және ол заңменен ол қорғалады сіздің еркіндігіңіз ол жағынан. Бірақ мемлекеттік қызметте айтылатын әңгіме бар, және шектелетін сөз бар. Ол қызметтік айталық ақпарат, қызметтік іс және құпия дүниелер, оның барлығы айтылмау керек ашық дүниеде. Мен көп бақылау саласында қызмет істегенімді білесіз, енді өмір жолымды көрген шығарсыз. Мысалы, бас бақылау тексеру басқармасында жүргенде, біз кезінде мынандай шіркін инструкция болса, мынандай заң болса, біз мына саланы осылай жөндесек, мына жердегі ақшамыз былай дұрыс барар еді, дұрыс пайдаланған болар еді деп пікірталас айтып отыратын едік. Мен қазір өзіміздің қызметкерлерді, мысалы, мен ана басшы болғанда да есеп комитетінде, соған шақыратын, ей, сендер ойланбайсыңдар ма, сендер пікір айтпайсыңдар ма, сендер де анау жұмыс істеп жатқанда осындай мына дұрыс емес екен деген көздеріңе елестемей ма, сонда сендер неге айтпайсыңдар деп мен олардан сұрайтынмын. Ал қазіргі неде бұл робот сияқты болып қалды мемлекеттік қызметкер. Айтқанды істейді, берген бағдарлама программамен ғана жүреді. Бітті басқа, былай-былай ол кішкене оның инициативный ойлану қалпы
жоқ болып қалған жоқ. Аға елді соған мүмкіндік туғызу керек. Аха, жаңа өзіңіз айтып өттіңіз ғой, зейнет жаңа шетелде зейнетке шығатындар туралы шы. Жалпы осы Қазақстандағы зейнетақы қоры туралы білгім келеді. Қазір мысалы зейнетақы қорынан белгілі бір сомаңды алып, мысалы баспаналы болуға және бизнесіңді жаңа қаржылай көмек көрсетуге жұмсап жатыр ғой, жалпы бұл жоба қарапайым халық үшін қолжетімді ме? Сіз қалай ойлайсыз? Ол қарапайым халық болғанда оның жаңағы өзінің қорындағы дүниесінің көлеміне байланысты. Енді қазір соның нормативін бекітіп шығарды ғой деймін, қанша ол жердегі сол кем дегенде 5 миллиондай жаңағы қор болу керек. Иә, сондай қор болса, соның жаңағы 70% алуына мүмкіндік бар. Енді қараңызшы, былай есептеп көрдік та, жай кеше өзіміз әріптестерімізбен бірге отырып, Қазақстандағы орташа жалақы 200 мың теңге екен. 203 мың деп белгілеп қойыпты, бірақ енді менің әріптестерімнің 80% ондай жалақы алмайды. Бірақ дегенмен сол 200 мыңмен есептедік та, мысалы 20 жастағы жас маман, жоғарғы оқу орнын бітіре салып жұмысқа кірген 200 мың айлыққа жұмысқа кірген жас маман осы бағдарламамен қанша жылда жаңағы зейнетақы қорындағы жинаған қаржысын ала алады десек, шамамен 40 жылдай уақыт керек екен. Енді ол жас маман өспей ме? Яна қыз көкейтеспей ме деген сияқты. Оның жалақысы өспей ме? Сондықтан ол өмір бойы 200 мыңға отырмайтын шығар. Ол енді жағының шалақсы өсі көрек, оның денгейі де өсі көрек. Ол сол бір қызметте өмір бойы қалып сөзден қозғалмаймын демейді. Әр адам талпынады ғой. Өсуге, шалақсының өскеніне, ертеңгі болашағынды қамтамасыз етуге. Сондықтан мен ойлаймын, ол жағы 40 жыл ол 200 мың менен. Ал енді ертеңгі ол 500 мың алатын болса, ертең ол одан да артық алатын болса, жаңағы қор одан да өседі. Өйткені бұл жаңағы орта буындағы орта есепті айтып отыр. Орта есеп қой, бірақ одан төмен алатын да көп қой. Бүгінгі деңгей ол енді. Ертең ол мүмкін өсуі де мүмкін. Бірақ әрине ол бірден жаңағы сол 5 миллионды ол енді жинақтап ала қояды деп енді айту қиын. Өйткені оған уақыт керек. Және сосын ол жастығарға мемлекеттің басқа көмегі бар. Басқа оларға жол ашатын бағдарламалар бар. Жақсы аға. Енді аға, отбасыңыз туралы білгім келеді. Жұбайыңыз кім, балаларыңыз кім? Өйткені кез келген тұлғаның артында оның жанын түсінетін, жағдайын жасайтын мықты әйел тұрады дейді ғой. Оны дұрыс айттыңыз, ол үшін менің әйелім мықты. Өте талапкер. Мені шынын айтса, көп осы жетістіктеріме рух беріп, алға жаңағы ұмтылуыма ықпал беріп отырған сол мен жан жарым Раиса. Раиса ол өзі тумасы солтүстік Қазақстанның қызы. Біз екеуміз кезінде сонау мен институттың дипломный практикасына барып Қарағандыдан танысып 5 жыл бір-бірімізді тексеріп жүріп 5 жылдан кейін үйлендік. Бір қыз бір ұлым бар, олар енді қызметкер. Қызым өзі бір кішігірім бірден кімен айналысып жүр. Енді ұлым осында мына қаржы реттеу агенттігінде жұмыс жасайды. Мына үй осы сол кісілердің тұрып жатқан үйі. Енді келініміз Айгерім жаңа осында жүр. Төрт немерем бар, енді Алланың берген. Жалпы біз жұбайымыз екеуміз әрине біраз бірден біреу қонақ алған жоқ. Осы Алматыда мен 14 жыл пәтердің кезегінде сол тендеріп жүрген кезіміз болды. Енді қараңыз, 75-ші жылы мен институт бітіріп жұмысқа тұрдым. Ол кезде мен направлениемен келдім Алматы облысының қаржы басқармасына. Жас маман ретінде үлгіоттық пәтер алуым керек еді. Ол да бұйырмады. Сөйтіп жүріп әйтеуір тек бірінші пәтерді мен 92-ші жылы алдым.
сол екі ортада талай пәтерлерде орыстардың курятнигінде де жүрдік. Мына Мира Шевченко дегенде қаржы басқарма, қаржы министрлігінің жатақханасы болды. Сол мына осы бөлменің үштен біріндей жағы бөлмеде 7 жыл тұрдық екі баламенен. Сөйтіп өмір сүрдік, бәрі бізге аспаннан шелпек жауған жоқ, аспаннан барлық бір келе қалған жоқ. Бәрі еңбекпен келді. Еңбекпенен, сонда да рухымызды түсірген жоқпыз, сынжырқамызды төмен түсіріп, өмірден түңілген жоқпыз, ұмтылдық, жетеміз, боламыз деп, осы әр нәрседе сол жағы өзім айтқандай, кәсіби сол білгірлікті өзім жетілгендікті, шыңдаулықты соған ұмтылып жүріп өтер. Мынау сол адалдығымның осы бір жаңағы жұмысқа берілгендігімнің ізі шығар, үлкен кісілер көріп, жол ашып, тәрбиелеп, жандарына шақырып осытып, мына мен қазір елбасына үлкен ырзашылық айтамын. Осы менде қазақтың балалары толып отыр ғой, бірақ осы танып кәсіби білгілігімді, кәсіби деңгейімді өзінің жанына жақындатып, осындай үлкен тұғырлық қызметтер беріп, енді білесіздер, мен кезінде қауіпсіздік кеңесінде хатшысы болдым. Бас бақылау басқармасында басқардым, президенттің жанындағы. Мына есеп комитетін 10 жылдай осы жалпы ол жерде мен 12 жыл жұмыс істедім. Есеп комитетінің мүшесі болып, сосын жаңағы басшысы болып. Мен 9 жыл мұны депутат болып жүрмін. Бұның барлығы да үлкен сенім. Осы бір азаматтық позициям болғаннан кейін, кәсіби деңгейім болғаннан кейін осылай жауапты қызметті сеніп тапсырды. Бірақ жаңағы сіз айтқандай, тылымның да сол жағы мен қостаушылығы, сол кісілердің маған осы үлкен көмектері, артыма алаңдамай алға жүруіме жағы мүмкіндік туғызғандығы. Сондықтан құдайға тәуба, осында аса көп емеспіз. Кішкене кім біреді, ертерек үй алғанда мүмкін бала шағамды көбірек болар ма еді. Енді алланың бұйырғаны ғой. Алланың бұйырғаны ғой. Аға, енді арманыңызды білгім келеді. Үлкен арманым, мен елім, қазақ халқым осы бір бақытты өмірі көп болса екен деп, мұң мұқтажы барлар жоқ болса екен деп, мүлдем осы арлы ондайдан қиын шығар, бірақ сол өзінің еңбегіменен жетем дегендерге Алла тағала қолдап осы елде, сосын тіліміз мығым болса екен деп тілеймін. Әмин аға, айтқаныңыз келсін. Енді соңғы сұрақ, және де бұл дәстүрлі сұрақ, өзіңіздің жүрек сөзіңізбен, өмірлік қағидаңызбен, ұстанымыңызбен бөліссеңіз. Жүрек сөзімнің біразын айттым ғой. Мынау тазалық. Мен жүрек тазалығын қастерлеймін деп, осы адамның өзінің жүрегі таза болса, оның ойы да өрісі де бәрі де таза болады жан жағы. Қазіргі айтатыным, жиі айтам, мынау есепсіз дүние болмайды. Ол енді менің сөзім емес, халық өзі айтып жүреді бұны. Әне екінші мен оған қосқаным, бақылаусыз байлық болмайды. Мынау біз сол бар дүниемізді бақылап, үнемдеп, тиімділік жолға бет бұрыс жасап, барды базар қылсақ, біздің мемлекетімізде барды базар қылатындай, байлық қылатындай, бәріне жеткілікті қылатындай мүмкіндіктің бәрі бар. Рахмет аға сұхбатыңызға. Жалпы бүгін бізге арнай уақытыңызды бөліп, шаңырағыңызға шақырып, сұхбат бергеніңіз үшін, жүрек сөзіңізбен бөліскеніңіз үшін мың алғыс айтам. Аман жүргіңіз әрдайым. Аман сау болайық. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен алдағы бағдарламада қайта қауышам. Амандықта жүздесейік. Thank you.
Өксікбаев Омархан Нұртайұлы, қаржы және бюджет комитетінің мүшесі. 1954 жылы 22 желтоқсанда Алматы облысы Балқаш ауданы Көктал ауылында туған. 1975 жылы Алматы халық шаруашылығы институтын экономист мамандығы бойынша бітірді. 1991 жылы Францияда нарықтық экономикадағы аудиторлық қызмет мамандығы бойынша білім алды. Экономика ғылымдарының докторы.